Тосқан немен. Басадың ба? Бастадым. Бастадым, достар. Сәлем, сәлем, достар! Бүгін менімен бірге Киссер, қызы Киссер және мистер Берлин. Берлин. Бүгін біз екеуміз өзіміздің дамып жатқан үйімізді көрсетеміз сіздерге. Камера менде. Неше жүн бар? Нөл жүн. Үйде бір жүн бар. Қойды өлтірдің ба? Иә. Үйдегі жүнді салшы. Сендегі жүнді салшы. А? Қой керек қой қасым. Қой керек қой. Тауық өлтірем. Өлтірем, өлтірем. Тауық. Әмин. Человек-паук. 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 Ей, қара, Человек-паук. Әне, көрдің ба? Келсейші тауық қораға. Достар. Кел, кел қораға. Бірден көрсетемін. Окей, окей. Я қолымды тарт. Қолымды тарт. Аузыңды жапшы, жапшы. Қой, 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 қой. Қошқар, қошқар, қошқар. Сәлем, достар! Бүгін мына үш жұмыртқа қолымда бар. Менде осыдан балапан шыға ма екен, көреміз. Біреуінде де балапан шықпады. Сука, не екен жұмыртқалары? Маған екі жүнді бер, маған бер, маған бер, төсек жасайын, бер, бер. Бер, бер, бер. Қомас енді екі жүн бер, бер. Мана. Кет, ашыл бол енді, менің төсегімді жасап аламын өзіме. Ол өзімдікі бар екен ғой. Мен сары қылып бояп аламын төсегімді. Мына гүлмен. Мен өзім жасадым конкретно. Міне, сары, сары түспен бояп аламын мен көңілімді. Жоқ, ішпейміз. Қазір, қазір келемін мен. Достар, бүгін біз көбінесе тауық іздейміз, мал іздейміз, мал бағамыз, егін егеміз. Менімен Мейрамбек деген досым екеуміз бірге түсіріп жатырық. Мейрамбек. Енді бүгін біз жүреміз. Міне мен. Міне. Міне мен. Сәлем, достар. Мен итпін. Кеттік, достар. Қайсы? Сәлем, достар. Мен итпін. Берген. Мейрамбек, берген, Мейрамбек. Көтті боқ екенсің маған. Ей, ана, басып жатыр, тиіспе. Ей, Тиіспе, баспайды, басып жатыр. кетші. Басып жатыр. Мейрамбек. Ева, Ева. Е, неге үркіттің? Ана екі тістілеп басып. Міне, мына төрт жұмыртқадан балапан шыға ма екен, көреміз. Ой, біреуінен де шықпады. Иттің жұмыртқалары екен. Кытак, кытак. Тип, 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 тип. Көрдің ба, Мынау біздің- басып жатыр еді. Мынау біздің тауық қорғайтын адамымыз. Мынау Мейрамбек. Я қалай? Мынау тауық қорғайтын адамымыз. Міне тұр, әдемі басымен. Үй, пошел. Достар, кеттік біз енді. Егінімізді көріп келейік. Жүр, Мейрамбек. Кеттік, егінімізді көріп келейік. Көті боқ, көті боқ. Өзің бақ, өзің бақ. Егін өсті. Ева, е, е. Егініміз өсіп жатыр екен осындай болып. Кеттік, Мейрамбек. Мен біреуін басып кеттім. Мен де Екеуін басып кеттім, мияу, кеттік. Қалай мияу, ей? Ей, кетші. Қалай? Көт қара екенсің. Е, қалай көт қара? Оны жасылдарын алып аламын. Мен Алып аламын. Мына жақта бірдеңе жүрген сияқты болды. Ей, киім қумаш да, Мейрамбек. Ой, мына епок. Ей, көтімді. Мына мынау қуатты, иә, мынау қуатты, иә, мынау қуатты. Бүгін біз тауықтарымызды соямыз деп өтірік айтамын. О, шошқа, кеттік, шошқаны өлтіремін. Досың Қой, сенің. қой, қой, қой. О, қой. Қой. О, бір қойды өлтірдім. Иттің көті. Сен менің. Аузын жапшы енді, жапшы. Қара, қара, мен көтім жеңіл епоқ. Қара, мына жерде қазір тауықты жұмыртқасы қазір өсіріп тастаймын. Қара, бір тауық шығады қазір, бір Шыға балапан. алмайсың, шығара алмайсың бәрі. Бір балапан шығады қазір, қара. Көреміз. Қара, әне кетті, қазір келеді. Пошел вон. Көрдің ба? Шыққан жоқ бала. Көрдің ба? Мына жерде балапан неге шықпай тұр, мына несі? Ми, басы қысылып қалды, прикинь. Өліп қалды ана жерде басы қысылып. Әне, көрдің, басы қысылып қалды. Дер кезінде айтуым керек еді. Ойбай, есік жап. Кеттік біз. Махат, сабышса міне. Достар, бүгін біздің видеомыз күшті болды ма? Керемет болса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Шошқа жейді ана, прикинь. Шошқа, шошқаны жейді. Атып. Сен негізі жейсің ғой да, негізі жейсің ғой да. Жоқ. Көтің бар. Достар, сау болыңыздар. Бүгін біздің видео ұнаса, лайк басып, тіркеліңіздер. Ема, ана жерде қошқарды көрдім, қошқар. Қайсы, қайсы? Көрейік. Е, қошқар қайда? Еба, мынандай тал өсіпті. Таны. Еба, ана қара, мынандай тал өсіп кеткен, потолок. Әмин уже. Е, тау, қошқар қайда? Е, қалай, е? Ал, достар, сау болыңыздар. Біздің видеомыз ертең де жалғасады. Ая. Сау Free Fire болыңыздар. Түсейік па? Қаяқтан білейік, өздерің айтыңдар. Ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Бүгін мен болған мен және досым Мейрамбек. Сау болыңыздар. Сосын Ернияз деген кессір kz көтібақ. Давай. Бұл дейтін менің арнам, тіркеліп, лайк басып кетін. Мына Көтібақтың арнасы. Неде, короче, описанияда болады, тіркеліп кетін. Давай, Көтібақ.